елдегі дертке коронавируске қарсы тұру үшін бізге тек қана әр семьяның өзі отбасының өзінің денсаулығын өзінің жағдайын ойлау керек. Өйткені отбасыдан басталады деген қазақ. Ал егер өзімізді сақтасақ, отбасымызды сақтасақ, халық айналадағы сәтсіздіктерді сақтасақ, Қазақстан сақтағанымыз. Сол үшін бәріміз біргеміз деген үндеуі президенттің ол алда тұру керек. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін тек қана сол берген тапсырманы орындап, айтқанда уақытында жұмыс далаға шықпай, сол тіректерін жасау керек. Тағы не айтамыз? Тағы айтатын сөз көп. Анау Бауыржан Момышұлы, бабамыз айтқан ғой. Тәртіпке бағынған ел құл болмайды, адам құл болмайды деген. Тәртіпке бағынсаңдар құлда болмайсыңдар, бала шағаңды сақтайсыңдар, аман есен боласыңдар. Екінші жағынан мынау бұның екінші тарататын жолы бар, мынау жас балдардың ойнап далада кетіп қалған жүргенін үйден шығарып жібермеңдер балдарыңды, далада жүргізе бермеңдер. Олар жаңағы жасырын келіп ауру тарқататын солар. Солар жасырын келіп ауру тарқатпас үшін бала шағаларыңа қараңдар, олардың денсаулығына, олардың жаңағы ойнаған жерінде олармен қарсыласып жүрмесін, соған сақ болыңдар. Не айтамыз? Халық тек қана біздің бірлігіміз болса, татулығымыз болса, осындай тәртіпке бағынсақ, еш уақытта біз жеңбейтін кеселіміз жоқ. Отан соғысында жеңдік, бұны да жеңеміз. Бірақ оған сенімді болайық өзіміз. Сол үшін сенімді болу үшін бізімізге адал жақсы жұмыс істейік. Екіншіден сұрайтыным, мынау көшелерді, мынау тәрбие нелерді жуып жатыр. Антисептикпен тазалап жатыр. Соны тазалаған кезде, жуған кезде бір екі сағат үйлерден шықпаңдар. Қарап отырыңдар, балдарды жібермеңдер. Сосын екінші сұрайтыным, жаңағы жас балдарын далаға шығарып ойнатып жібересіңдер. Олар өте қауіпті. Солар жасырын инфекция әкелесін солар. Сосын үшінші сұрайтыным, мынау кентау тазалыққа. Анау мусорный жәшіктерді, мусорный шыққандарды сенбі жексенбі күні үйіліп қалады да екі күннен кейін тазалайсыңдар. Соған мүмкіншіліктерің болса, тезірек алып тұрсаңдар, соған ішім жуымаса, ол жерде сендерге бағдарлама жасап тұрсаңдар, бізге де жақсы болар еді, сіздер де бізді қаланы сақтар едіңіздер. Не айтамыз? Бірлік көтерген жүк жеңіл деген, сол бірлік жұмсайық, айналайындар, халқым, жерлестерім, отандастарым аман болайық. Ол үшін тек қана бірлік керек, ағайын керек. Бәріміз біз біргеміз. Бірақ сол тәртіпке бағынып, тәртіппен жұмыс істеңдер.